Жалпы 2025 жылға дейін 3000-ға жуық елді мекеннің атауы қазақшаланады. Жоспар бойынша биыл 500 өзгермек. Бұл туралы аномастика басқармасының басшысы Елерке Төрехан мәлімдеді. Маман әкімдіктермен бірлесіп, өңірлердегі идеологиялық тұрғыдан ескірген атаулардың орнына тарихи аттарды қайтаруға күш салынып жатқанын жеткізді. Саланы күшейту мақсатында жергілікті жерлердегі кейбір функцияларды республикаға беру, екіншіден мемлекет басшымыз атап өткендей тұлғалар тізімін әзірлеп бекіту, ары қарай қолданыстағы критерийлер қандай жағдайда берілу керек, кімдерге берілу керек деген бізде қолданыста заңда берілген сол критерийлерді ары қарай жетілдіріп күшейту.